Түркістандағы негізгі ғимараттардың құрылысы аяқталған соң, бұл жерге 2,5 миллион турист келетін болады. Қалада әлеуметтік инфрақұрылыммен бірге туристік жобалар қатар дамып жатыр. Тұтас түркі дүниесінің бой тұмар саналатын шаһарға келген саяхатшы біраз уақыт аялдап қалу үшін қолайлы жағдай жасалады. Әріптесім Дархан Әбдуахит әңгімелейді. Кіргенде Түркістанға бұрынғы Түркістан емес, в общем, новостройка салынып жатқан үйлер керемет дейді. 2 жылдың ішінде мынандай өзгереді деп ойламаған. Таң қалып отырмын өзімде. Расымен қазіргі Түркістан таң қалдырады. Қалаға кірген бетте өзгеріп сала берген шаһар келбеті тәнтетпей қоймайды. Бір ерекшелігі құрылыстың өз мәнері бар, әр ол Қазақстанның бірде бір қаласын ұқсамайды. Салынған ғимарат Қожа Ахмет Ясауи кесенесінен биік болмауға тиіс. ЮНЕСКО-ның бұдан бөлек нысанның аумағына, архитектуралық кескініне қатысты бірнеше талабы бар. Бүкіл талап бұлжытпай орындалып жатыр. Қожа Ахмет Ясауи музейі, бұның биіктігі 33 метрдей сондай болған еді. Олардың талабына сәйкес 27 метрге дейін төмендетілді. Сондай шектеулер бар, сол шектеулердің бәріне орындадық, соған сәйкес жобаларды іске асырдық. Былтыр келген адамның биыл көзіне оттай басылатын үлкен өзгерістің бірі – мәдени, рухани орталықтың құрылысы. Кесене аумағы нақтырақ айтсақ 98 гектар жерде 30 нысан салынады. Сол 30-дың алтауы биыл тапсырылады. Карантин шамалы қолбайлау болғаны рас, дегенмен құрылыс уақытынан кешіккен емес. Кесенеге қарама-қарсы бетте қазір Ұлы Дала орталығы, Ясауи музейі, туризм университеті, кітапхана, қонақ үйлер мен саябақтар бой көтеріп жатыр. Серуендеп жүрген саяхатшы бұрынғыдай бір күнде келіп кетпей, біраз уақыт аялдайтын болады. Сол үшін барлық жағдай жасалмақ. Келесі жылға мына өте үлкен әлемде бұндай жоба жоқ. Керуен сарай деген жоба, бұл да елбасының тікелей тапсырмасымен салынып жатыр. 100% инвестиция салу арқылы жалпы ол жерде тұрақты 3000-ға жуық жұмыс орындары болатын болады. Оның ішінде кинотеатр бар ұшатын, оның ішінде қайықпен жүретін жері бар, оның ішінде сауда және де басқа да бағыттары бар жалпы. Өңірдің экономикалық өрлеуі туризммен байланысты. Қазірдің өзінде Түркістанға жылына 1,5 миллион турист келеді. Келешекте негізгі ғимараттардың құрылысы толық аяқталған соң, мұнда сапарлайтын саяхатшылардың саны 2,5 миллионнан асады деп жоспарланып отыр. 2 жылдың шамасы болып қалған еді келгеніме, енді келгенім. Кеше 2 күн болды, кеше де бір келіп аралап кетіп, бүгін немерелерді алып аралатып жүрміз. Жақсы бәрі, тамаша өзгеріс күшті болып жатыр екен. Халықтың өзі бұрынғыдай емес, мәдениеттілікке келген халыққа қарап көп өзгеріс тудырып жатыр. Ол жаңағы келген халықтың өзі мәдениетінің кішкентай жоғары нелеу болып келгеннен кейін соған адамда кішкентай соған қарап бейімделеді екен негізі. Жүріс тұрысы, адамның сәлемі бәрі. Шығыстық сипатта заманауи үлгіде салынған мына аумақ әкімшілік іскерлік орталық деп аталады. Мұндағы 89 нысанның біразы былтыр тапсырылды. Биыл тағы 23 салынып бітеді. Неке сарайы, музыка мектебі, халыққа қызмет көрсету орталығы, әкімдік ғимараты, тұрғын үйлер, стадион. Бұлардың бәрі жаңа. Тұрғындардың тұрмысы үшін қажет негізгі әлеуметтік нысандардың барлығы жұмыс істеп тұр. Түркістан қаласының бюджеті 2018 жылы баржа 34 миллиард болатын болса, бүгінгі күнде тек қаланың бюджеті 149 миллиардқа жетіп отыр. Бұның басты бөлігі әрине құрылыс және де үлкен компаниялардың Түркістан қаласына келіп жұмыс істеуі. Қала құрылысына жұмсалып жатқан қаржының 53% инвесторларға тиесілі. Осы уақыт ішінде барлығы 24 мыңға жуық жұмыс орны ашылған. Әкімдіктегілердің айтуынша, кейін құрылыс аяқталған соң тұрақты түрде 10 мыңнан астам адам жұмыс қалмады. Инфрақұрылымға қарастырылған қаржы да қомақты. Соның арқасында биыл тағы 88 көшеге асфальт төселеді, 100% газ тартылып, 98% сумен қамтылады. Қазірдің өзінде миллионнан астам ағаш отырғызылды. Саябақтың көптігі Түркістанның бір ерекшелігі болады. Бір кездері сәл ғана жел тұрса, шаң борайтын еді. Қамбақ жүгіретін еді. Бүгінде Түркістан көз алдымызда күн сайын өзгеріп келе жатыр. Міне, біздің Түркістан осылай гүлденіп келе жатыр. Мұның барлығы біздің елбасымыз, тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың тікелей Түркістанға көңіл бөлуінің арқасында болып отыр. Бас жоспарға сүйенсек, қаланы дамыту мерзімі 2050 жылға дейін есептелген. Құрылыстың негізгі бөлігі 2025 жылға қарай бітеді. Барлық өңір көне Түркістанды жаңа Қазақстанның шамшырағына айналдыруға атсалысып жатыр. Дархан Әбдуахит, Еділ Ермекбаев және Айдос Ентебеков, Түркістаннан, хабар 24.